Ассалаумағалейкум, армысыздар құрметті көрермен. Бүгін Наурызнаманың 8-ші шығарылымы. Көненің көз атты бағдарламамызда ынтымақ күніне орай бүгін бізде қонақта Светлана Балашкина. Қош келдіңіз, Светлана. Енді өзіңізбен таныса отырсақ, қай ұлттың қызысыз, қайда дүниеге келдіңіз, өзіңіз жайлы қысқаша айтып өтсеңіз. Қош көрдік, Жомарт. Мен есімім Балашкина Валерия қызы болады. Мен ұлттым орыс, анам қазақ, әкем орыс. Бірақ ол құжаттарда деп тұрады. Жалпы жүрегім қазақпын деп салады. Аллаға шүкір, үлкен отбасым бар. Ал менің күйеуім, ата-енем, екі қайыным, қайынағам және екі сәбиім бар. Аллаға шүкір. Мен орыс мектепте оқығанмын, жас кезімнен бимен айналысамын. Жалпы анамның әкеме өскен Маңғыстаудың қызымын. Бәрекелді, тамаша. Демек сіз орыстың қызысыз, дегенмен осы Маңғыстауда дүниеге келдіңіз. Сіз жалпы қазақ тілін қалай үйрендіңіз? Отбасыңызда қаншалықты қазақша сөйлейсіздер? Сол жайлы айтып өтсеңіз. Сізге қиын болмады ма, мысалы, қазақ тілін үйренуге? Жас кезімізден отбасымызда қазақша сөйлейтін едік. Мен әкем орыс болса да толықтай қазақша сөйлей алады, түсінеді. Әр 6-7 күн бізде үйге қонақтар келетін еді. Мен анам өте күшті дастархан жаятын еді, қонақтарды қарсы алып. Мен ата-анам өте қонақжай адамдар. Шүкір. Сол дастарханның үстінде баяғыда кішкентай кітаптар болатын еді ғой. Соның ішінде көп өлеңдер жазылған еді. Нурикамал деген, ана туралы жыр деген өлеңдер болған. Солардың мағынасын сұрап, анамнан сұрап, мағынасын өзі өлең, аудармасын сұрап, сөйтіп жүрмен анама қарап қазақ тілім шыққан. Демек сіздің қазақша сөйлеуіңізге бірде-бір себепкер адам ол анаңыз. Осы орайда аталарымыздың даналығы деп білеміз. Енді естіп біліп жатырмыз, анаңыз қазақ екен. Анаңыз қай ұлттың қызы, қандай жүзде жатады? Және де қазір өзіңіз бір ауылдың келінсіз, қазақтың келінсіз. Қай ұлға келін болып түстіңіз, және де отбасыңызда, әулетіңізде осы қазақи дәстүр салтыңызды қаншалықты берік ұстанасыздар? Мен нағашыларым әлім, Майлыкеде кіші жүз. Келін болып түскен жерім, барған жерім, ол Адай Мұнал Алин ауылының келінімін қазір. Маша. Енді салт дәстүрлер ұстанасыз ба әулетіңізде? Әрине ұстаймыз, сақтаймыз. Көбісі немене сұрайды, сен таңертең тұрып сәлем саласың ба, шай құясың ба? Әрине, соны міндетті түрде жасаймын. Таңертең тұрып, ақыл орамалымды тағып, ата-енеме шай беріп сәлем беремін. Әр төртінші күн жеті шертпек шығарып таратамыз. Той болсын, садақа болсын, енемен бірге барып, шай құйып, келіндік қызметті атқарамын. Мен екі қызым бар. Сол екі қызымды бесікке бөліп, әлде айтып ұйықтатамын. Тұсауын кестірдіңіздер бе? Әрине, үлкендердің ақ батасымен тұсау кестірдік. Тамаша. Демек, енді сіз Али ауылының келінімін деп жатсыз, келін болып түскен кезде беташар рәсімі жасалды ма? Әрине беташар болған бізде. Осындай салт дәстүр бар ғой бізде. Саған бетіңді ашқан кісіге сен сәлем салу керексің көрген кезде. Соны міндетті түрде мен орындаймын. Мен сол кісіні көрген кезде басқа ауыл болса да мен сәлем беремін. Тамаша, керемет. Енді сізді Жорға би мектебінде билегеніңізді естідім. Жорға би мектебінде неше жыл өнер көрсеттіңіз және де қалай қабылдандыңыз? Сол Жорға би мектебіндегі басыңызда өткен қызықты оқиғалар болса, бөлісе өтсеңіз. Осы сәтті пайдаланып, мен сүйікті ұстаздарыма Серік Сариев, Айнұр Сариева, Ерлан Матайбаев, Наджинова Жұлдыз деген кісілерге алғысым айтқым келіп отыр. Алғысым шексіз. Мені орыс демей, тек алға тартқан үшін осындай дәрежеге қазір мен жетіп жатырмын. Қазір мен
мықты хореографтардың маманының бірімін. Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Бізде жалпы жырға би мектебі менің жүрегімде үлкен орын алған, ерекше орын алған. Жас кезімде мен 6 жастан бастап қатысқанмын жыраға. Көп оқиғалар болған енді әрине. Бірақ осы бір болғанда айтып берейін. Енді бізде бешелерімізде әртүрлі партиямыз болады ғой. Серік ағай бізге тапсырма береді. Сен осы қызға үйретесің, сен осы қызға үйретесің деп бір қыздан таратады. Осы кезде маған мүлдем оша түспейді түседі ғой. Енді мен қайтем, не істеймін, былай қараймын. Мен жалпы қазақша білем, түсінем, бірақ сол кезде қобалжып түсіндіре алмадым да. Ойыңызды дұрыс жеткізе алмадыңыз. Жеткізе алмадым. Былай қараймын, анау отыр десе отырады, тұр десе тұрады. Сөйтіп жаймен үйреттім оған. Әйтеуір шүкір. Демек сіз оған орысша сөйлеуді, ой жеткізуді үйретсеңіз, ол сізге қазақша сөйлеуді үйреткен болды. Қандай керемет. Құрметті достар, бүгін біздің бағдарламамызда қонақта Светлана Малашкина. Ұлты орыс болса да, жүрегі қазақ деп соғатын қазақтың сұлу да сымбатты, инабатты келіндерінің бірі. Сіздің осы қазақ тіліне деген махаббатыңыз, дәстүрімізді мақтап, еріктеп ұстанатыныңыз басқа да жас келіндерге үлгі болады деген ойдамыз. Енді бағдарламамыздың соңында көрермендерімізге лебізіңізді айтсаңыз болады. Ынтымақ күні құтты болсын. Мен өз туған жеріммен мақтанамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ата-аналарымыздың ақ батасымен бақытты өмір кешейік. Қош аман сау болыңыздар.